Мұртас Қажғалиев, Трайко Недев, сеньорлар арасындағы командалық әлем чемпионаты. D4, ATF6, C4, G6, AC3, піл G7, E4, D6. Ескі үнді қорғанысына ұқсап тұр. Піл D3, рокировка, ат G2 және C5. D5 және E6. Бұл үнді таза бинони. Рокировка алдық және A6 болашақта B5 деген әрекет жасау. A4 мүмкіндік бермейміз. Бұлай және ат G3. Тағда қосымша мына торды қорғаймыз. Тура B8 H3 енді егерде болашақта піл деген G4-ке ат деген секірем десе, онда мүмкіндік жоқ. Ат E8 піл E2 H5 және тура E1. Піл D4 ат F1. Уәзір F6 және піл E3. Мына белсенді пілді айырбастаудың амалы, өйткені мына піл тұра берсін. Бізге ол кедергі жасап тұрған жоқ. Бұлай A5 енді мына уәзір қанатын жауып тастаудың амалы, өйткені жаппасақ болмайды, қарсылас деген белсенді болып кетуі мүмкін. B6 алдық және алдық. Алдық және уәзір C1. Бәрбір мына сарбаз осал, мына аттар әлі шыққан жоқ, оның өзі бізге ем деп атқан ғой. Уәзір F6 ат E3. Бұл енді балаганның сүйікті аттарының бірі мына C4-ке келгісі кеп тұр. Тура B4. Піл F1, тура E8 және тура A5. Енді аттың B5-ке келуіне мүмкіндік бермей тұр. Ат B6 және ат C2. Мына тураның қал жағдайын білейік деп тұр. Бұлай A1, C2, бұлай және тура A3. Мына тура мүлдем ұнап тұрған жоқ, өйткені мазан әбден алды. Алдық және піл D7. Бәрбір мына атта мына пілде әлі іске қосылған жоқ. Уәзір D2 бұлай, уәзір F4 бұлай, алдық және F4. Енді болашақта E5 деп жүріп, мына негізгі орталықтан мынандай тамаша өтетін сарбаздарымыз болса деп армандаймыз ғой. Тура E8 ат C4. Өзінің орнына келді. Каспаровтың сүйікті аттарының бірі алдық және піл B5. Түсінікті. Бұл піл деген әсіресе бинони вариантында, бинони қорғанысында көп жағдай онша емес болады. Сол себепті біз деген айырбастамаймыз. Жоқ, қала бер өзіңнің піліңмен деген сияқты. Піл D3 және E5. Енді біздің басты мақсатымыз осы негізгі орталықта өтетін сарбаздарды ұйымдастыру. C4 және патша F2. Ертеме кешпе бізге енді патша керек болады. Бұлай әдемі, бұлай және B3. Мына C4-тегі сарбаз мазан алып тұр. Және DE. Неге Трайко Недев бұлай жүрген түсініксіз. Алдық. Енді арманымыз орындалды. Екі осындай тамаша қол ұстасқан, қатарласқан сарбаздарымыз бар. Бұлай және тура E7 қомағалар қатарына кірдік. Бұлай C5 енді керемет, қатарласқан өтетін сарбаздарымыз керемет. Бұлай және D6. Болды, енді бұларды тоқтататын кім бар деген сұрақ туындайды. F7 де ауырып кетті. Бұлай алдық және тура H7. Енді D7 тура H8 деген әрекеттер жасау. Бұлай және D7 осымен ойын аяқталды. Өткені алатын болсаңыздар, біз мұнаны аламыз. Ең бастысы түсініксіз шешімдердің бірі міне DE деген. Неге бізге осындай қатарласқан, қол ұстасқан, осындай керемет екі сарбазды бергенін түсінбедім.